Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытының жұмысшылары парламент мәжілісі депутаттарын мерзімінен бұрын сайлау өткізу бастамасын қолдайды. Кәсіпорын үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының шеңберінде қайта құрылымдау мен жөндеуден өтіп сапалы өнім шығарып жатыр. Дизельдік отынды гидротазалау қондырғысы жаңғыртылып, жанармай сапасы еуро стандартына сәйкестендірілген. Сондай-ақ мұнай құрамындағы шикізаттарды бөліп алу процесін жетілдіру үшін техникалық инновациялық тың жобалар да өндіріске енгізіліп жатыр. Соның арқасында зауыт жылына 4000 тонна күкірт шығарып, шикі мұнай өңдеу көлемін арттырды. Қазақстан тұтынушылықты артта қалдырып, өндірісі өркендеген елге айналды. Дәл осы тұста бірлесіп әрекет еткенде ғана мәңгілік елдің ертеңі жарқын болады, дейді компания өкілдері. Зауыт қызметкерлері мерзімінен бұрын сайлау өткізуді дұрыс бастама деп ойлайды. Жаңа жасалатын команда тез арада экономикалық дағдарысқа қарсы программаларды қолға алып жүзеге асыру қажет. Сонда ғана ішкі тұрақтылық сақталады және де экономикамыз дамиды.